Ассалаумағалейкум қазақ елі, құрметті Шымкент қаласының тұрғындары. 12 айдың сұлтаны Рамазан айы құтты болсын. Менің қасымда өте білікті маман, азамат отыр. Мынау жұрттар 4 жыл бойы колледжге барып, білім алып сіңіріп жатады. Қазір алтын уақыт деген өте тапшы. Ол 4 жыл бойы уақытыңызды кетірмейсіз. Тұрмыстық техникалық жөндеу мамандығын 15 күнде осы азаматтардан білім алып шығуларыңызға мархабат. Келіңіздер.